Лаостың оңтүстік шығысында су электр станциясының салынып жатқан бөлігі құлап, жүздеген адам жоғалып кетті. Оқиға кезінде 5 миллиард текше метр су төгілген. Елдің Аттапеу провинциясындағы 6 ауылды су басып, 6,5 мыңнан астам адам баспанасыз қалды. Кейбір тұрғындар тасқыннан қорғану үшін үйлерінің шатырларына шығып кеткен. Бөгетті салушы компания өкілдерінің мәліметінше, оның бұзылуына дамылсыз жауған жаңбырмен су тасқына себеп болған. Су деңгейі көтеріліп, тұрғындар қауіпсіз жерлерге көшіріліп жатыр.